Адамдардың сөздеріне мән бермеу турасында. Аллах Таала қасиетті Құранда былай дейді. Фала яхзунка қаулухум, инна наъламу ма юсирруна ва ма юалинун. Адамдардың сен жайында айтып жатқан жала, өсек, өтірік, жалған сөздері сені қайғыртпасын. Ақиқатында біз олардың жасырын және жария айтып жүргендерінен толық хабардармыз. Ясин сүресі 76 аят. Имам Ибн Муфлих рахимахулла айтады: «Ла яхзунка қаулун наси фика, фа ин кана кәзибан, канат хасанатан лам таъмалха, ва ин кана садиқан, канат сайиатан, уджилат уқубатуха». Адамдардың сен жайында айтып жүрген сөздері сені еш қайғыртушы болмасын. Өйткені, егер олардың айтып жатқандары өтірік болып шықса, онда ол нәрсе сен үшін сен жасамаған бір жақсылық болмақ. Яғни, айтқан сөздер мен көрсеткен зияндар үшін қияметте олардың сауаптарын алатын боласың. Ал егер олардың айтып жатқандары рас болып шықса, онда ол нәрсе саған осы өмірде жіберілген жаза болмақ. Яғни, кейбір күнәларың мен қателіктеріңнен ақыретте емес, осы өмірде тазаланып өтуің үшін саған осы өмірде берілген жаза болуы мүмкін.